Армысыздар, қадірлі көрермендер, бүгінгі хабарымыздың қонағы Маңғыстау облысы кәсіпкерлер құқығын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл кеңесінің төрағасы Әмірғали Жанаев. Хош келдіңіз. Рахмет. Карантин кезінде кеңес бизнеске қандай қолдау көрсетті? Жалпы карантин кезінде заңда белгіленген кедергілерге байланысты кеңес өз жұмысын көбіне жаңағы кеңесті өткізіп отырды уақытында. Бірақ кеңеске қатыса алмаған адамдардың көпшілігіне телефон арқылы, яғни осы кездің өзінде 463 шағым түскен екен кәсіпкерлерден. Олардың көпшілігі, басым көпшілігі телефон арқылы болған, шама келгенше кәсіпкерлерге телефон арқылы көмектесілген. Мысалы, бұл арыздардың негізіне қарайтын болсақ, мына посттардың, яғни кедергі посттарының жұмысына 19 кәсіпкер шағым еткен. Одан кейін мына жал төлейтін арендная плата дейміз, мекемелердің көпшілігі жұмыстарының тоқтап қалуына байланысты өздерінің тиісті ақшаларын төлей алмай, соның мәселесін шешу бойынша 57 шағым, 19 шағым түскен екен. Ал енді одан кейін мына анықтама беру туралы шын мәнісінде мына карантиннің кезінде шектеулерге байланысты жұмыс істей алмай туралы 47 шағым түскен анықтама беру туралы. Енді бұл блокпосттардың басқаларында шағымдарын бөле берсек барлығына көмектестік қой. Енді мына осы кезде жаңағы ескере кететін мәселе сиракшн дейтін адамға карантин шараларын, яғни жаңа тоқсауыл қойған кейбір болмайтын заттарды жасадым деген негізбен жауап қатар туралы хаттама толтырылған әкімшілік хаттамасы. Әкімшілік хаттама толтырылып, ол адамның сауда орталығынан 80 мың теңге көлемінде айыппұл салынған. Жаңағы кәсіпкердің арызы бойынша осы кеңес қыз мүшелері тікелей араласу нәтижесінде сотқа апелляциялық тәртіпте шағым жазып, нәтижесінде апелляциялық саты соттың, бірінші соттың қаулысын бұзып, тек қана ескертумен шектелді. Яғни бұл жерде кәсіпкердің тікелей қасақана әрекеті дәлелденбеді деген негіздер бойынша. Жалпы енді мына карантин кезінде көпшілігі, жаңа айтып отырмыз, шама келгенше көмектестік. Ал енді мына шектеулерге байланысты көптеген кәсіпкерлердің кәсіптері тоқтап жатыр. Оған енді шынын айту керек, мынау салық бойынша да, аренда бойынша да, басқа салаларда да енді қиындықтар туындады ғой. Солардың бәрін шама келгенше бірігіп, жаңағы аренда берушілермен сөйлесіп, кездесіп, жүздесіп, олардың жағдайларын біліп, сол шешуге тырыстық. Әмірғали Зейнешұлы, сіздерге жүгінетін бизнес өкілдерінің басым көпшілігі қандай сұрақтармен келеді? Енді басым көпшілігі мына шын мәнісінде мына кәсіпкерлер палатасының кеңестің алдына қойған мақсаты бизнесті, жаңағы кәсіпкерлікті дамыту жолындағы мемлекеттік органдармен арада болған кедергілерді жою. Яғни көпшілігі, жаңа айтып отырмыз, мемлекеттік органдардың әрекетіне риза болмағаннан кейін жаңағы бізге келіп жүгінеді. Жалпы айтқанда жаңа біз айта кетейін, мына фамилиясы фламинго дейтін жеке мекеме мемлекеттік сатып алу тендеріне қатысып әкімшілікке өздерінің жұмысын атқарған. Ол атқарған жұмыстар туралы жаңағы екі жақтың орындалған жұмысты қабылдау тапсыру туралы актілеріне қол қойған. Яғни жұмыс толық орындалған. Алайда әкімшілік бұл адамның жаңа серіктестіктің тиісті қаражатын уақытында төлемеген. Енді осы кәсіпкердің арызы бойынша біз әкімшіліктің лауазымды қызметкерлерімен кездесіп, бірінші келіссөздер жүргізіп, одан кейін дөңгелек стол жүргізіп, нәтижесінде ол кісіге әкімшілік жаңағы тиісті қаражатын бәрін төледі. Кеңесте қандай мәселелер қозғалып, істі соңына дейін, оң шешілуіне дейін алып бардыңыздар? Енді 2020 жылы 6 кеңес отырысы болған, мына пандемияға шектеулеріне байланысты, сонда 10 сұрақ қойылған. 10 сұрақтың 6-ауы кеңес дәрежесінде өзінің оң шешімін тапқан.
ал төрт сұрақ бойынша бұл кеңесте жергілікті атқарушы органдармен келісе отырып шешім таппағаннан кейін бұл мәселелерді жоғарғы деңгейде, яғни республикалық деңгейде шешу үшін ұлттық кәсіпкерлер палатасына ұсыныстар енгізілді. Яғни заңға өзгеріс енгізу туралы, ережеге енгізу туралы, басқа да мәселелер бойынша ұсыныстар енгізілді. Олар орталық аппарат тарапынан қолдауын тауып, өздері ары қарай жұмыс жалғасуда. Бұл қай мәселелер болды? Атап өтсеңіз. Енді атап өтетін болсақ, бұл мына мұнай саласындағы бұрын мұнайды, жаңа газды, сұйытылған газды өзен заводынан шыққаннан кейін кәсіпкерлердің арасында бөліп беретін еді. Енді соңғы кезде осы 2020-ға дейін электронды торговый площадь дейміз, яғни электрондық сауда алаңына шығарып бөліп беру мәселесі болды. Бұл бөліп беру мәселесіне кейбір кәсіпкерлер қатысты, көпшілік кәсіпкерлер қатыса алмай қалды. Қатыса алмаған себебі бұл неге алаңға қатысу тәртібін білген жоқ. Сондықтан орталық аппаратқа шығып, Алматыдан Евразиялық сауда биржасының уәкілдері арқылы осы жерге келіп, семинар сабақ өткізіп, қандай жағдайда қалай қатысу керек, қандай құжаттарды дайындау керек, қалай жеңіп алу керек, осылардың бәрін үйретіп, нәтижесінде кәсіпкерлер жаңағы ол орталық аппараттың араласуымен кәсіпкерлерге сабақ жүргізіп, үйретіліп, қазіргі кезде бұл дау шешілді деген мағынаға келуге болады. Сіз басқаратын кеңеске кімдер мүше? Біздің кеңестің мүшелеріне тоқталатын болсақ, мынау әділет департаменті басшысының орынбасары, облыс прокурорының орынбасары, жемқорлыққа іс-қимылына қарсы агенттігінің мына департаментінің бастығының орынбасары, одан кейін адвокаттар алқасының мүшелері, қоғамдық ұйымдардың мүшелері, сонымен бірге кәсіпкерлер, яғни жалпы барлық саланы қамтуға тырыстық. 13 адам кіреді құрамға. 13 адам әрбір саланың мамандары. Сондықтан олар кеңестің кезінде өздерінің ақыл кеңестерін айтып, жол сатауға көмектесіп отырады. Сіз жаңа сөзіңізде айтып қалдыңыз, кеңес деңгейінде шешілмеген мәселе орталық аппаратқа жолданады деп. Бұл демек, бизнес пен үкіметтің ортасындағы көпір, алтын көпір екендіктеріңіздің белгісі олар. Жалпы енді бизнесті мынау айтып отырмыз, кәсіпкерлікті дамытуда біз заңға жүгінеміз. Кәсіпкерлердің заңды құқықтарын қорғаймыз. Кейбір мәселелерге келетін болсақ, заңның өзінде де қайшылықтар немесе жетпестер болып отырады. Сондықтан орталық аппаратқа көбінесе біздер мына заңды жетілдіруге, заңға өзгеріс енгізуге, одан кейін мына көп мысалы мәселелер тоқталатын болсақ, мына газ мәселесі, трансгаз аймақ газ мекемесімен келісім шарт жасалғанда алынбаған газ немесе жіберілген упущенный выгоды, жіберілген пайдаларын өндіру туралы пункттер қосылған. Соны бұл типовой договор дейді, енді осы ортақ республика бойынша бір договордан туындайды ғой. Осы мәселені орталық аппаратқа шығып біздер орталық аппарат республика көлемінде осы мәселелерді талқылап, нәтижесінде бұл тосқауылдар алынып, қазіргі кезде жаңағы келісім шарт жасалғанда бұл жаңағы талаптар алып тастады. Кеңес жұмысы туралы, жалпы сіздер туралы ақпаратты көпшілік қайдан таныса алады? Жалпы кеңестің жұмысы, әрбір кеңестің отырысы, оның нәтижесі мынау бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланып отырады. Мына атамекен кәсіпкерлер палатасының сайтында оның бәрі көрінеді. Одан кейін кеңеске қандай мәселелер шығарылатыны, ол да барлығын мынау егер күнбеген қарап отырсаңыздар, орталық жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарында бәрінде жарияланып отырады. Ол жасырын емес, ешкімнен керек болып нақтылап оқимын, танысам, көрем дейтін адамдар болса, келіп те палаттан танысуға мүмкіндігі бар. Шалғай ауылдағы кәсіпкерлердің мәселесімен қаншалықты таныссыздар? Олармен байланыстарыңыз қай деңгейде? Мына енді шалғай деп айту қиын, енді алыстау болар. Жалпы аудандардың барлығына шығамыз. Мен өзім кәсіпкерлер мынау кеңестің төрағасы ретінде жоспар жасап отырмын. Жоспарымда бүкіл осы біздің ауылдық жерлерді бәрін қамтып отырмыз. Яғни осы жақында ғана осы Түпқараған ауданына барып келдік. Түпқараған ауданының әкімшілігі мен кәсіпкерлер палатасының көмегімен бірлесе отырып, сол жердегі кәсіпкерлерді жинап, олардың мұқтаждарын және кәсіпкерлікті дамытудағы кейбір кедергілері, қандай қиындықтары туралы мәселелерін тыңдап, олардың арыздарын қабылдап, жол жөнекей жаңағы осыған түскен
3-4 арыз бойынша жер мәселесі бар, басқа мәселе бар. Оларды әкімшіліктің лауазымды қызметкерлерімен кездесіп, дөңгелек столды құрып, соның басында талқылап, арыз иелерінің өздерін қатыстыруымен мәселені шешуге сара қолданып атырмыз. Ал егер жаңағыдай ауданның көлемінде басқа жерде мәселеде шешілмеген жағдайда, біз кеңеске шығарып, кеңесте талқылап, кеңестің нәтижесі бойынша құзыретті органдарға ұсыныс жасап, ол жерде кінәлі адамдар болған болса, ол кінәлі адамдардың жауапкершіліктерін шешу мәселесінде қойып отырмыз. Бизнес жемқорлық әрекеттермен бетпе-бет келген жағдайда сізге жүгіне алады ма? Яғни әрбір кәсіпкер кез келген жағдайда жемқорлық, сыбайлас жемқорлық әрекеті бола ма, басқа әрекет бола ма, кез келген уақытта бізге жүгінсе, біз өз тарапымыздан прокуратура органдарымен, тергеу органдарымен тығыз қарым-қатынастамыз. Әр уақытта ол кісілерге жөн сілтеп, қажет деген жағдайда адамдармен тиісті лауазым иелерімен таныстырып, кездестіріп, ар жағында арыздарын қабылдап, шара алуға жағдай жасаймыз. Сөз соңында сіз басқаратын кеңес қайда орналасқан? Бір түйінді ойымен аяқтайық. Жалпы кеңес бұл кәсіпкерлер палатасының жанынан құрылған қоғамдық ұйым. Бұл кеңеске жаңа айтып кеттім, мен мемлекеттік органның лауазымды қызметкерлері, сонымен мемлекеттік емес ұйымдардың уәкілдері және кәсіпкерлер, адвокаттар, басқа адамдар қатысады деп. Олардың бәрі кеңес мүшесі ретінде бекітілген, олардың жұмыс жоспары бойынша айына бір рет, қажетті болған жағдайда екі рет кеңес өткіземіз. Ал кеңеске олардың барлығы қатысады. Егер тікелей қатыса алмаған жағдайда Zoom арқылы қатысып, өздерінің пікірлерін бірге таластырып қатысып отырады. Соның нәтижесі бойынша кеңестің ұсынысын қай мекемеге қайда жіберу туралы кеңесте шешіп қабылданады. Сол шешімге сай бұл хаттар жаңа мекемелерге жіберіледі лауазымды адамдардың жұмыстары туралы. Кәсіптерінде қандай да бір құқық бұзушылықтарға ұрынған жағдайда Ақтау қаласындағы кеңселеріңізге келсе болады ғой? Тікелей кез келген уақытта есігіміз ашық, келгенде барлық жағдай жасауға тырысамыз. Жақсы, ендеше істеріңізге сәттілік. Құрметті көрермендер, осымен хабарымыз аяқталды. Аман сау болыңыздар.